قوم لا صوت للقرطاس. Құрметті Шалқар тұрғындары, сіздерді 2023 жылғы Құрбан айт мерекесіне орай мешіт ұстаздары мен жамағатын ұйымдастырып жатқан Жанаман Ахун мешіті жанындағы өтетін мерекелік іс-шарамыздың құрметті қонағы болыңыздар. Бұл мерекелік іс-шарада түрлі ойын түрлері ұйымдастырылып, ересектерге қазақша күрес, садақ ату, арқан тарту, турникке тартылу сынды жарыстар ұйымдастырылып, барлық жастағы балаларға дартс, садақ ату, қозы көтеру, шар жару және жүгіру сынды жарыстар ұйымдастырылады. Мереке қарсаңына орай киіз үй тігіліп, ас беріліп, балаларға сыйлықтар таратылатын болады. Құрбан айт – күллі мұсылмандардың ең ұлық мейрамы. Ренжіскен кешіріп, ажырасқан татуласып, Алла жолында құрбандық шалынып, зікірлік айтылып, садақалар берілетін, бауырмалдылықты арттыратын Құрбан айт мерекесі құтты болсын! Бастарыңызға атақ, абырой, бақытты, мәнді өмір тілеймін. Бай, қуатты болыңыздар! Құрбан айт құтты болсын!